Маманың түсініксіз сөздері. Айтпақшы, мама, Айгүл қайтып кетті ғой, иә? Аузың жантық, тамағыңды іш. Ойбай, мына бала не істеп отыр? Темекі шеккен. Е, әкең көрсе, өлтіреді ғой ана жақта. Мам, вечерға барам мен. Бармайсың. Барам. Бармайсың. Сен ба мен туған, мен ба сен туған? Мама, жоқ қой. Бар деймін. Жоқ деймін мына жерде. Ей, көзіңді ашып қарасай. Ей, соңғы кезде сен маған вообще тыңдамайсың мені. Ой, қойыңыздаршы, мама. Ұр, ұр мені, ұрып жатыр ғой ұр. Ей, балам, тамағын ішіне сүйек салдым, соны өшіп же. Қызың әдемі болады. А, қызың әдемі болады дейсіз ба? Қазір онда. Анашымды отырғызып жаныңа. Вечерге ақша жинайтын кезде. Е, че там, не істейміз, қаншаны жинаймыз? Е, ішетіндер бөлек, өздері ақша жинамасын. Е, өзіміз ұлдар болып отырайық, е, қыз әкеліп андай болмай қойсын. Е, қыздар ақша қоспай қойсын, өздері келсе болды олар. Е, малсың ба? Е, хотя бы 3000-нан қостым да. Е, мен бара алмайтын шығармын, бірақ ақшасын жіберемін ғой. Кімге жіберу керек? Е, братан, комнатасы көп, хат алайықшы, ішіне ілінетін. Е, кәмпит, печенье дегенге ақша құртпай, тек жейтін нәрсе алыңдаршы. Е, мен ақша тапсам барамын, былай бара алмаймын. Е, келе бер, е, ода тұрған ештеңе жоқ қой. Е, тек кола аласыңдар ғой, сосын қыздарға бір екі тетрапакет болса болды. Е, менде ақша жоқ, короче, бір блок кола алып бара саламын ғой. Айгүл келе ма? Иә. Болды ғой. Такая life. Ну что, брат, уже Новый год, 2021 год. Я желаю тебе всего хорошего, счастья, благополучия, чтобы у тебя была новая машина, новый дом, хорошая семья, чтобы 2020 год сделал тебе только плохое. Все, брат, давай, ты сможешь это сделать, ты мужик, ты сможешь это сделать сам. Ты можешь скарабкаться вверх и достичь вершины, брат. Я в тебя верю. Все, давай, брат, с Новым годом. Не дейді шеш? Благополучие дейді ма, шеш? Two trailer park girls go round the outside. Қайдасың, айда, жерде, күнде, айда, қандай мекен жайда, түсімдегі қыз? Қайдасың, қайда, жер деген шарайда?